Кыргызстанда абактыда жазасын өтеуші 4000 азамат рахымшылыққа ілікті. Оның ішінде бостандыққа шыққандары 150-ді құрайды. 3500 адамның жаза мерзімі қысқартылды. Рахымшылық адам құқықтарының жалпыға ортақ декларациясының 65 жылығына орай жарияланды. Оған алдымен кәмелетке толмағандар мен 60 жастан асқан ер кісілер және 55-ті толтырған әйелдер ілінді. Қабылданған заңға сәйкес орташа ауыр санатындағы қылмысты алғаш рет жасаған және бостандыққа шығуына бір жылдан аз уақыт қалған азаматтар абақтыдан босатылды. Қылмыстық тергеуден қашып жүргендер, түрмеден қашқандар мен әскер қатарын тастап кеткен азаматтар құқық қорғау органдарына жарты жыл ішінде өз еркімен келсе, жауапкершіліктен босатылады. Из 2500 уголовных дел поселенцев сейчас в настоящее время. Жазасын өтеуге тұрғын жайға шығарылған 2500 мыңдай адамның 1231 қашып жүр. Рақымшылық туралы заңы жарияланғаннан бері құқық қорғау органдарына тек 45 адам келген.